Елдегі экономикалық ахуал мен қоса рухани кемелдену мәдени жаңғыру үрдістерде тынбастан жүріп отыр. Атап айтқанда, елорданың қақ төріне қазақтың соңғы ханы Кенесарының ескерткіші қойылды. Бұдан бөлек 2001 жылы ел президентінің жарлығымен бас қала төрінен Атамекен Қазақстан картасы этнографиялық мемориалдық кешені ашылды. Еліміздің кішірейтілген картасы іспеттес, аспан астындағы музей дүниежүзінің 17 елінде ғана бар. Сондай-ақ осы жылдың тағы бір ерекше сәті. Әлемдегі ең айтулы 10 діни нысан қатарына еніп, ерекше сәулеті 6 құрлықты аузына қаратқан Павлодардағы Мәшһүр Жүсіп мешітінің ашылуы болды. Сонымен қатар, бұл жыл тағы бір айшықты оқиғамен есте қалды. Елорда төрінен орын тепкен Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетіне күлтегін ескерткішінің ғылыми көшірмесі әкелінді. Енді дүние жүзіндегі түрік тектес халықтардың енді сол кездегі 2001 жылғы оқиғамен сол кездегі межемен есептейтін болсақ, ең алғашқы байырғы түрік тілінде жазылған ескерткіш мәтін осы күлтегінен басталып отыр. Осыны алып келіп орнатқанның арқасында соның оның ішіндегі жаңағы текстілерімізді қазақ тіліне аударып түсініктемесінің барлығын жасағанның арқасында қазақ тарихы 2000 жылдық тарихы бар екенін анықталды. 2002 жылы ежелгі Тараз қаласының 2000 жылдық мерейтойы ЮНЕСКО көлемінде тойланды. Бұл бүкіл ел тұрғыны мақтанышпен атап өткен айтулы дата болды. Ең ежелгі шаһар арқылы Қазақстан Орта Азиядағы мәдениеті мен өркениеті тым ертеден басталған мемлекет екенін әлемге танытты. Арада 2 жыл өткен соң Қазақстан темір жолына 100 жыл толды. Я 1904 жылы Тұран топырағына темір жол төселіп, алғашқы пойыз жүре бастаған еді. Осыған дейін тек Ресейге ғана апаратын шойын жолдарды енді ел ішін аралайтындай етіп әр тараптандыра бастадық. Өздеріңізге белгілі, 2004 жылы Қазақстан темір жолы өзінің 100 жылдық мерекесін тойлап өтті. Содан бастап Қазақстан темір жолында елімізде 2500 шақырым темір жол салынды. Бұл енді бір жағынан қарап отыратын болсақ, бұрындары темір жол Ресей территориясынан өтетін тұғын. Қазіргі таңда осы қолданған шаралар бойынша көптеген пойыздар өзіміздің территориямызда өтеді. 2022-2025 жылдар аралығында жоспар бойынша Қазақстан темір жолының көлемінде елімізде 1272 шақырым жол салынбақ. Ал 2004 жылы елбасының тапсырмасымен мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы қабылданды. Ол үш кезеңге бөлініп 7 жыл бойы жұмыс істеді. Жошы хан, Айша бибі секілді 51 тарихи көркем сәулет ескерткіштерінің реставрациясы аяқталды. Ұлы дала төсіндегі 40-тан аса тарихи қала орны аршылып, қазақстандық археологтар сенсациялық деректер жариялады. Кешегі Алтын Орда заманында Тұран топырағында 112 шаһар өркендеп күлдеп тұрғаны осы зерттеулердің арқасында мәлім болды. Бұл жерде бірнеше бағытта зерттеу жұмыстары атқарылды. Оның ішінде енді археологиялық ескерткіштердің жаңағы мерзімделуіне қарай, мысалға анау тас дәуірі, қола дәуірі, темір дәуірі, орта ғасырлар деп айтамыз. Сол ескерткіштердің ішінде мына қалалар, қоныстар, қорымдар, яғни әртүрлі заманның көне орындары зерттелді. Одан бөлек бұл зерттеу жұмыстарымен басқа мынау тарихи мәдени мұраны қайта қалпына келтіру, реставрация жұмыстары да аса маңызды болды осы бағдарламаның ішіндегі бір бөлек бөлім ретінде. Барлық археологиялық қазба жұмыстары нәтижесінде жинақталған дүниелер арқамызда тұрған ұлттық музейді ашуына себеп болды. 2005 жылы мемлекеттік ономастикалық жұмыс тұжырымдамасы стратегиялық құжаты бекітілді. Осылайша кеңес заманында өзгертілген жерсу атаулары қайта тарихи атауларға ие бола бастады. Осы уақытқа дейін 23 қала мен аудан, 1361 елді мекен және 20 мыңға жуық көше қазақшаланыпты. Ел еңсесін тіктеген осы жылдары күнтізбеміз бірнеше атаулы датамен де толықты. Мәселен, 2006 жылы еңбек туралы заңға толықтырулар енгізіліп, Құрбан айт пен Рождество демалыс күні ретінде бекітілді. Ал 2011 жылы парламент 1 желтоқсан тұңғыш президент күнін мемлекеттік мереке ретінде белгілеген заң қабылдады.